Соңғы 10 жылда әлемде нашақорлар саны 22% артқан. Жалпы 275 миллионға жуық адам есірткіге тәуелді. Бұл өсімнің нәтижесі жыл сайын 500 мың науқастың өліміне себепші болып отыр. Ал еліміздегі жағдайға келсек, 18500 қазақстандық нашақорлықпен есепте тұр. Оның 1500-ға жуығы әйел адамдар. Мамандардың сөзінше 19 миллион халқы бар Қазақстан үшін бұл көрсеткіш үлкен қауіп төндіреді. Мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдардың, қоғам өкілдерінің, мемлекеттік емес ұйымдардың жалпы жұртшылықтың бірлескен күш-жігері жұмылдырылуы абзал. Осы орайда барлық органдар мен ұйымдардың қатысуымен ел бойынша әрбір жасөспірімге және олардың ата-аналарына есірткінің зияны туралы түсіндіру мақсатында кең ауқымды профилактикалық іс-шаралар өткізіліп жатыр. Себебі профилактикалық іс-шаралар есірткіге қарсы мемлекет саясатының ажырамас бір бөлігі болып табылады. Оңтүстік аймақтарда үнді марихуанасының плантациялары өсіріледі. Жыл сайын оның 60-қа жоқ терегі анықталып, жойылып отырады. Аталған марихуана егілген жер шамамен 20 гектарды құрайтын көрінеді. Бұл орнынан 20 тоннадан астам есірткі тәркіленген. Сонымен қатар оңтүстік аймақтарда Шалғай аудандарда үнді қарасорасы үлкен плантациялары өсіріледі. Кейде олардың сабағы 4 метрге дейін жетеді. Қылмыскерлер егістікті жинау үшін жасырын қоймалар жасақтай, өсімдіктерді тамшылап суару жүйесін құрып жатады. Мұндай алқаптарға назар аудартпау үшін жұмысшылар мамыр айынан қазанға дейін егіс басында тұрып жұмыс істейді. Оларға мезгіл-мезгіл азық-түлікпен барлық қажетті заттар жеткізіліп отырылады. Есірткі өнімін тұтынушылармен қоса сатушылар да көбейіп келеді. Жақында осындай саудамен айналысқан нұрсұлтандық ерлі-зайыптылар анықталды. Олар арнайы жоспар құрып, бірге әрекет етіп отырыпты. Алдымен 50 жастағы елорда тұрғыны қолға түсіп, оның жеке заттарын тінту кезінде сатуға дайындаған салмағы 400 грамм шамасындағы гашиш пен марихуана табылыпты. Одан әрі пәтерді тінту барысында оның 47 жастағы жары ұсталды. Ол өз еркімен балконда сақтал отырған салмағы 10 келеге жуық есірткі затты гашиш пен 1,5 келеге жуық марихуананы көрсетті. Осыған қоса Баталы көшесінде 25 жастағы жігіт ұсталып, тінту кезінде одан марихуана тәркіленді. Алынған заттың жалпы салмағы 11 келеден асады. Аталған факті бойынша есірткі психотроптық және осы тектес заттарды жөнелту немесе өткізу мақсатында заңсыз дайындау, қайта өңдеу, емдену, сақтау, тасымалдау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Ол 12 жылға бас бостандығынан айыру жазасына кесілуі мүмкін. Жыл басынан бері заңсыз айналымнан 130 келіден астам психотроптық заттар тәркіленіп, сату және сақтау фактілері бойынша 1000-ға жуық есірткі қылмысы анықталған. Нұр Сұлтан қаласы мен Атырау облысында есірткі заттарын жеткізу және сатумен айналысқан 3 ұйымдасқан қылмыстық топ әшкере болды. Аталған топ мүшелерінен 2 тоннадан астам есірткі түрлері тәркіленді. Есірткі нарығында және синтетикалық заттардың белең алуы, ауған апиындарының елімізге жеткізілу қаупінің сақталуы, каннабис тобындағы есірткілерді өсіруге қолайлы өзіміздегі шикізат қорының болуы. Осыған байланысты есірткі тарататын интернет дүкендерді, сондай ақ оларды өндірумен айналысатын жасырын зертханаларды, есірткілерді жеткізу арналарының жолын кесу бойынша үнемі жұмыс жүргізіледі. Мамандардың айтуынша, көп жағдайда нашақорлық әрекетке жұмыссыз жастар мен студенттер және мектеп оқушылары белсене араласады. Жедел мессенджерлерде дәрі-дәрмектің жарнамасы оңай ақша ұсыныстары бойынша таратылатын көрінеді. Ал жасөспірімдердің біразы осындай жағдайда арбаушылардың құрығына түсіп, нәтижесі есірткіге тәуелділікке алып келеді. Жыл басынан бері осындай 700-ден астам интернет ресурс бұғатталып, дүниежүзілік желі арқылы есірткі сату фактілері бойынша 87 қылмыстық іс тіркеліпті. Аида Қарсыбайқызы, Александр Карпиевкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.